Ассалаумағалейкум, қазақ елі. Төрт жылдықтың басты додасының басталуына небәрі 2 күн, 55 сағат, 3300 минут, 198 мың секунд қалды. Жалпы Қазақстан тәуелсіз ел ретінде 7 қысқа олимпиада ойындарына қатысты. Әрине жетістіктер жоқ емес. Кімдер алды, қандай оқиғалар болды? Жалпы еліміздің қысқа олимпиада ойындарында жүріп өткен жолдары туралы шолу жасайық. жылдың ақпаны. 29 саңлақ, 8 спорт түрінен ел намысын қорғады. Норвегияның Лиллехаммерінде көк туымыз көкке көтеріліп, жаһан жұрты тұңғыш рет Қазақтың әнұранын тыңдады. Қысқы олимпиада ойындарында шаңғышы Владимир Смирнов 50 шақырымдық марафонда мәреге бірінші жетіп, тәуелсіз елдің қоржынына алғашқы алтын мен 2 күміс медальді салды. Ал Қазақстан жалпы командалық есепте 67 мемлекеттің ішінен 12-ші орыннан көрінді. Финляндия, Франция, Нидерланд, Қытай, Ұлыбритания сияқты спорт державаларын артқа тастады. Әлемдік додаларда 200-ден астам хабар таратқан спорт журналисті Келжан Күдеров бұл енді қалыптасып келе жатқан ел үшін тарихи оқиға болды дейді. Ең алғаш 94 жылы бірден біз алтын медальға қол жеткізіп, карта бетінде әлемдік Қазақстан деген тәуелсіз мемлекет бар екен, оның спортшылары осы қысқы спорт түрінде олимпиадада атой салатынын көрсетті. Төрт жылдан кейін кезекті қысқы олимпиаданың алауы Жапонияның Нагано қаласында тұтанды. Бұл жолда Владимир Смирнов ел үмітін ақтады. Атақты спортшы қола медаль иеленді. Оның ізін суытпай ел қоржынына екінші қола медальді Людмила Прокашева салды. Осы кезде қазақстандық хоккейшілер де тәуір нәтиже көрсетіп, үздік бестіктен көрінді. Биік белестерді бағындырған ел үздіктеріне кейде жүлделі орындар бұйырмай жатады. Бұл спорт заңдылығы. Қазақстан 3-ші және 4-ші әлемдік додада жүлдесіз қалды. 2002 жылы Salt Lake City-де өткен 19-ші байрақты бәсекеде 51 отандық спортшының ешқайсысы үздік ондыққа ене алмады. Тек хоккейші қыздар ғана алғашқы 8-ліктен көрінді. 2006 жылы Туринде ел намысын 67 спортшы қорғады. Бұл жолы үздік үштік бұйырмаса да, Salt Lake City-ге қарағанда жақсы нәтижелерге қол жеткізді. Айталық шаңғышылар Николай Чебатко мен Евгений Кошевой командалық спринт бәсекесінің ақтық сынында 6-шы орыннан көрінді. Хоккейден ерлер де үздік ондыққа енді. Сәтсіздіктерден кейін Қазақстан құрамасы Ванкуверде өткен 21-ші қысқы олимпиада ойындарында барын салды. Канадаға 37 ғана спортшы барғанмен саннан сапа артық екенін дәлелдей түсті. Биатлоншы Елена Хрусталева 15 шақырымдық жеке жарыста күміс медаль алды. Атыс шебінің төртеуінде де мүлт жіберместен өз қашықтығын тамаша жүгіріп өткен спортшы 41 минут 13.5 секунд нәтиже көрсетіп, екінші болып мәре сызығын кесті. Сөйтіп 12 жылдан кейін Қазақстан туы ақ олимпиадада қайта желбіреді. Ал Елена Хрусталева 7.5 шақырымдық спринтте 5-ші орында қанағат тұтты. 22-ші қысқы олимпиада ойындарын Сочи қаласы қабылдады. Басты бәйгеге Қазақстан құрамасы 11 спорт түрінен 58 спортшыны қосты. Бұл жолы елдер арасында мәнерлеп сырғанаудан Денистен қола медаль иеленді. Бұл Сочи олимпиадасындағы Қазақстан қоржына түскен жалғыз және мәнерлеп сырғанаудан тұңғыш медаль ретінде ел тарихында қалды. Бір өкініштісі, жас спортшыдан қалың елі қазағы ерте айырылды. Сочиде енді олимпиада ойындары өте керемет ұйымдастырылды. Тамаша барлық жағдайлар жасалған спортшыларға. Және де енді сәл ғана сол жерде мұз айдыны жұмсағырақ болды деп Денис Темен сол кезде олимпиада ойындары біткен сәтте. Сонда неге бірінші бағдарламада сен нашар өзің көрсеткенде? Өйткені сол мұздың сәл жұмсақтырағынан мен өзімнің деңгейімдегі де өнер көрсетемін. Және психологиялық тұрғыдан кішкене неге екенін өз өзіне келе алмай қалдым деді. Бірақ та ел намысы сынға түсіп жатқан сәтте Денис білді, оған бүкіл қазақ елі үміт артып отырған, барлық қазақ елі одан жүлде күтетінін жасырған жоқ. Сондықтан да енді негізгі бағдарламада ол бар күш жігерін салып, аянбай тер төгіп қола жүлдеге қол созды. 23-ші қысқы олимпиада ойындарының жалауы 2018 жылы Пьончанда желбіреді. Қазақстан аламанға 44 жүйрігін қосты. Бұл жолы Денистенің Сочидегі жетістігін Юлия Галышева қайталады. Фристайл могулдан ел қоржынына қола жүлде салды. Дәм тартып, оңтүстік осыдан 4 жыл бұрын өткен Пьончангтен қаласы болды. Сеулден 4 шақырымдай жерде. Барсаңыз ол жерде күн өте суық. Былай теңізден
Жапон теңізінен жел соғып тұр да, мұзды ауа қалыптасқан. Әсіресе мен енді өзім көп басым шаңғы мен биатлон кешендерінде жұмыс істедім. Шаңғы кешені төменде, биатлон кешені жоғары жақта. Әсіресе алғашқы күні, бірінші күні тікелей эфирге шыққанда мен қолым қарысып ашылмай қалды. Ойладым, мен мынау не деген, қолым инсульт болып қалдым ба деп ойладым да, бір жағынан қарағанда сондай суық болды. Бірақ сөйлеп біз енді эфирге көрерменге білдірмеуіміз керек. Жеткізуіміз керек. Біз тікелей эфирде жұмыс істеп жаттық көп. Осы қазспорттан басталғалы бері сол жерде тікелей жұмыс істеуге, тікелей көрерменге эфирге шығуға, көрерменге сұхбат беруге мүмкіндік алдық. Қысқы олимпиада ойындары 4-ші ақпан күні басталып, 16-ші ақпанда мәресіне жетеді. Әлемнің 95 елінен 4000-нан астам спортшы қатысады. Онда бас аяғы 109 медаль сарапқа салынады. Байрақты бәсекені Қазақстан және Қазспорт телеарналары тікелей эфирде көрсетеді.